Бюджеттен бір тиын шығындалмай салынып жатқан мектептердің қатары жыл санап артуда. Асарда қаладағы 50-ші жеке мектептің лентасы қиылды. Мемлекеттік тапсырыс аясында жан басына қаржыландыру арқылы балаларға тегін білім беретін білім ордасының ашылуына қатысқан шаһар басшысының бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан лицей 3 ауысымды мектептердің жүктемесін азайтуға септігін тигізетін болады дейді. Әр бүлдіршініміз, әр оқушымыз біздің болашағымыз. We welcome you. Төрт қабатты мектеп барлық керек жарақпен қамтылған. Пәндердің саласына сай бөлмелері, кітапханасы, тігін шеберханасы, робототехника кабинеттері бар. Лицей мемлекеттік білім беру стандарттарына физика-математика пәндерін 5-9 сыныптарға тереңінен оқытпақ. 300-ге жуық бала қабылдап үлгерген білім ұясында бір ауысымда жалпы 600 оқушының оқуына мүмкіндік жасалған. Балаларды тасымалдау да қарастырылыпты. Елімізде елбасының айтып өткен жаңартылған білім бағдарламасы, президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен, қазіргі білім министрлігі Аймағамбетов мырзаның бастамасымен көтеріліп отырған жан басына қаржыландыру бағдарламасы бойынша мына біздің мектеп өз жұмысын бастады осы жылы. Осы жылда біз қазір бір айдың көлемінде біз білім басқармасы тапсырмаларын толыққанды 100% орындап келеміз. Біздің мектептің ерекшелігі физика математикалық бағыт бойынша тереңдетіліп өтіледі. Дәл осы бағыт бойынша біз нәтиже көрсетеміз. Лицейдің ашылуына орай араб әмірліктерінен арнайы қонақтар келіп құттықтау лебіздерін жеткізді. Оқушыларға сыйлық ретінде киім кешек тарқатты. Ботагөз Әбжелел, Владимир Соколов, Мәди Жаппарханов, Нар-Ньюс.